Так, алдарыңызда көріп тұрсаңыздар, менің әкемнің еккен сливасы биыл так 3-ші жыл міне жайлап бастап өнім беріп жатыр. Міне маған өте ыстық талдардың бірі, сол себептен барынша күтуге тырысамын. Так, біреу осында біз комментарийде жазған екен, кабачок туралы айтыңызшы деп. Кабачокты міне көріп тұрсаңыздар, енді бұл кабачокты енді қалай айтсам болады, жылыжайда өте қорлап ұстадым, себебі бір қана стаканда артық витамин жоқ, ішінде өнім жоқ, сол себептен енді өте қиналып тұрды. Енді барынша бұнда шөптің тыңайтқышымен суарғаннан кейін бірден кішкене сарғайып тұрған, яғни азот жетіспеуіне байланысты. Және де көріп тұрсаңыздар, барлық түстері солыңқырап кеткен. Шөптің тыңайтқышымен суарғаннан кейін енді асқабақ, кабачок, қиярлардың барлығына шөптің тыңайтқышы міндетті түрде керек. Енді міне гүлдендеп жатыр. Ешқандай қиындығы жоқ. Бұның да астына мен жаңағыдай жұмыртқаның қабығын салдым. Күлді салған жоқпын, себебі күл осы жерде бар. Күзде өртеген жаңағыдай ағаштар өртеген орны, сол себептен оны салған жоқпын. Тегінімен істеуім керек, шөптің тыңайтқышын қолдануым керек. Так, және де жүгеріні енді білесіздер, мен көшет арқылы отырғызам. Тұқымда ексем, ол қай уақытта шығады, мындай уақытта, себебі қазір уже жаз болды дегендей. Сол себепте міне май айында, яғни мамыр айында көшет ретінде өсіріп, осылай міне кеше ғана, осы кеше емес, 3 күндікте міне отырғыздым. Және де қиярларды да сөйттім, міне көріп тұрсаңыздар, қиярларда кішкене яғни бірінші жапырақтарын шығарып бастап жатыр. Барлығында міне мына жерлерде де міне көшет арқылы отырғыздым. Ал мына дастарханмен жауып қойғаным, ол тұқымдай отырғызғаным. Менде білесіздер, жаңағыдай қызанақты екі-екіден отырғызатынды, және де тәтті бұрыштың өзі екі-екіден отырғызғанды өте жақсы көреді, яғни тығыз орналасқанды өте қатты жақсы көреді. Сол себептен мен барлығына екі-екіден егіп шықтым. Мынандай шөптен міне көрініс алып қаптап жатырмын. Міне біреу, және де екеу, 1, 2. Барлық жерде екі-екіден, тіпті баклажанды сөйттім. Баклажан енді көріп тұрсаңыздар, екі-екіден ектім баклажанды. Не баклажан ол жаңағы жапырақтар, сарғайып кеткен жапырақтар, ол кетеді, бара-бара түсіп кетеді, себебі бұл жаңағы стаканда еккен кезде сарғайып тұрған несі түстері, бұл уже витамин бітті деген сөз. Енді қалғанын жерден алып қайтадан өсімдік шығады. Бұл жерден топырақпен жауып тастайтын боламын. Қызанақтарда міне бір-бірлеп еккендерім бар. Міне біреу, және де біреу. Сондай міне екі-екіден еккендерім бар. 1, 2-2-ден еккендерім бар. Бір-бірлеп еккенім ол кішкене өте үлкендеу болатын. Сол себепті де міне бұл жаңа білесіз, сүттің коробкасы сіз білесіз, күн аяз кезде еккен. Сүттің коробкасынан еккен мына қызанақ өте міне кәдімгідей уже гүлдендеп жатыр. Сол себептен қызанақ сондай ыдыстарыңыз болса, сондайға еккен өте күшті. Так, мына жерде бұл енді аяздың уақытында егіліп қалды, бірақ та үсіп кете ме деп қорқып едім. Бар болғаны 3 штук мускатный асқабақ, яғни тәтті асқабақ. Міне көріп тұрсаңыздар, барлық жерде міне гүлдер шығып жатыр. Міне біреуі, үшіншісі міне кішкене өте кішкентай, енді ана күшке еніп келеді. Мен сіздермен бірге еккен болатын, білесіздер ғой, иә? Өте керемет болып шығып жатыр. Капусталарда ол салқынды өте жақсы көреді ғой өзі де. Міне уже жайлап іші орамасы шығып жатыр. Енді міндетті түрде диктарный мойдан шашып тұруым керек. Арам шөптен тазартып, қарамай едім, әбден міне өте күшті өсіп жатыр екен. Енді мүмкіндік берейін деп шештім. Так, клубникаларды жайлап бастап қызарып жатыр. Өте арам шөп қаптап кеткен, мықтылап тұрып. Мен соның барлығын тазартайын десем, гүлдерін жұлып алам ба деп қорқып отырмын. Сол себептен енді қозғамайын деп тұрмын. Сәбіздерді суаратындай болған, өте құрғап кеткен. Мына жерлерде қарасаңыздар, барлық асқабақ, былтыр асқабақ болмағасын, асқабақтың қадірін білдік. Сол себептен міне барлық жерге асқабақ етсем, мына сары жапырақтар, ол кешегі стаканнан қалып қойған. Сол жапырақтары олар түсіп қалады ғой бара-бара. Ол жапырақтар маңызды емес. Міне көріп тұрсаңыздар, бұл жерде тұрған калий, яғни калий деп тұрамыз, күлден құралған бұл жердің көбісі. Бұл жерге тек қана маған керегі шөптің тыңайтқышы керек, жаңағы кабачок сияқты. Сол себептен осыларға міндетті түрде бірінші рет құямын. Ана жерде слива, мен отырғызған сливам өзімнің басқа жерге ауыстырып, мен өте керемет шығуда. Колоновидный қылып өсірейін деп шештім. Бір бағытпен әзірге жаман емес. Мальва ол жыл сайын шығады, білесіздер. Гүлдендеп жатыр. Так, мынау экстрагон немесе тархун деп аталады. Тархунды яғни шай, жаңа компоттарға жасауға өте керемет. Әзірге біз қолданатын жер таппай жатырмыз. Уақытымыз болса, компотқа шекер жоқ болсын, компот істей алмай отырмыз. Мына жерлердің барлығы абрикос, слива. Яғни бұл тұтынушыларға келесі жылға арналған шыбықтар. Мына жерде сливалар жаңа өсімділері, міне жаңа бастап шыққандарына міне 300 гүлден шығып еді. Міне бастап өнімдер шығып жатыр. Ал мына енді қалай айтсам, вожатый десем болады ма? Бұда енді қаншама міне көріп тұрсаңыздар.
фокус жасамай тұр қазір кішкене өте көп. Міне өте көп, оның өте тәтті слива, сіздерге жіберген слива мынау. Өте керемет. Биыл бірінші рет капея деген гүлді өсіріп көрдім. Яғни 5 штук тұқымнан матақ тұрады екен тұқымы да. Қоңырауша тәріздес болып тұрады, шырмауық тәріздес өседі. Соның 3-і ғана шықты. Соның біреуі міне өте байлаған, енді өте керемет. Қоңырау гүліне бола сол қызықтым. Қоңырау тәріздес. Дәл алдында ар жағында тұрған кәдімгі шырмауық ипомея деп аталатын. Мына алдында тұрғаны мына осы. Бұл далихоз деп аталады. Далихоз деген жаңағыдай декоративный фасоль, яғни әдемілік үшін өсіретін фасоль, немесе онда тағам ретінде қолдануға болады. Өте қызықтым солған. Соны енді егіп жатырмын. Әзірге енді кішкене жай болып шығып жатыр. Дегенмен де енді жаздың соңына дейін шырмауық болып өседі деген нәтижеге сенеміз. Сол каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.